Анора де Бальзак 1799 жылы дүниеге келген француз жазушысы, романтист, драматург, әдебиет және өнер сыншысы, журналист және баспагер, европалық әдебиеттегі реализмнің негізін қалаушылардың бірі. Бальзак 1823 жылдан бастап жаза бастады. Оның алғашқы романдары романтизм рухында жазылған. Жазушы нағыз еңбекқор болды. Ол тәулігіне 15 сағат жұмыс істеді және бір жылда 5-6 роман шығарды. Бірте-бірте оны атағы шыға бастады. Бальзак айналасындағылар Париж бен француз провинциясының өмірі, кедейлер мен ақсүйектердің өмір туралы жазды. Оның романдары сол кездегі Францияда орын алған әлеуметтік қайшылықтар мен әлеуметтік мәселелердің тереңдігін, аурулығын ашқан философиялық шығармалар болды. Бірте-бірте Бальзак өзі жазған барлық романдарды «Человеческая комедия» деп аталатын үлкен циклға біріктірді. Цикл үш бөлікке бөлінді. «Этюды о нравах» бұл бөлімге «Блеск и нищета куртизанок» романы кірді. «Философские этюды» бұнда «Шагреневая кожа» романы кірді. «Аналитические этюды» бұл бөлімде автор Луи Ламбер сияқты өмірбаяндық еңбектердің бір бөлігі қамтыды. Бальзактың шығармалығы Европада өте танымал болды және оны көзі тірісінде ақ 19-шы ғасырдың ең ұлы прозашыларының бір ретінде құрметтеді. 1845 жылы Бальзак құрметті Легион орденімен марапатталды.